Сәлем, достар! Сіздермен болған Жұлдызай Тока Ворлд арнасы. Бұл бізде төртінші бөлім, бай отбасының. Достар, мен сіздерге көптеген алғысымды білдіремін, мені әрқашанда қолдап жатсыздар. Және де наконец-то 300 подписчикке жеттік, уже асып кетіппіз. Сіздерге көп-көп алғысымды білдіремін, рахмет сіздерге. Құдай қаласа, 400 подписчикке жетейік. Мен сіздерге сенемін, мені қолдап жатсыздар, менің еңбегімді бағалап, лайктарыңызды басып, подписканы басып, колокольчикті басып кетіңіздер. Ал біз бастаймыз, кеттік. Таң атады. Ханым, тұрыңыз, ханым! Е, сен неге мені ерте ояттың, а? Мен саған ерте оят дедім ба? Ханым, енді түс болды дегендей, сағат 10-нан асты. Не, сен маған сөз қайтаратын болғансың ба? Уже сондай дәрежеге жетіпсің ғой уже, иә? Е, сен аузыңды жап та, тыныш отыр, ұқтың ба? Аузыңды жауып қоям бір күні. Кешіріңізші, ханым, аузымнан байқамай шығып кетті. Не, аузың шыға беретін өсекші ма, а? Тыныш отыр, ұқтың ба? Не болатынын өзің де білесің, қайта-қайта айтпаймын мен оны. Жарайды, енді қайталанбайды, кешіріңіз. Тамақ пісті ма? Таңғы ас ішеміз ба өзі? А, таңғы асты әлі жасаған жоқпын. Сен бізді жасатпай тұрып оятып алған нес, а? Бол, тез тамақты 5 минуттың ішінде дайында бол. Жарайды, ханым, айтқаныңыз орындалады. Осылар басқа шығып бітті ғой уже. Так, мен бүгін әдемі киімімді киіп алайын, өйткені бүгін мен құрбыммен кездесемін. Так, қай киімді кисем болады екен? Мына киімімді киейінші. Мінекей, болдым. И телефонымды алып алайын и кеттім. Ас болсын, ханым! Э, рахмет, қызметші. Миыңа мынаны салып қой: ендігәрі таңғы ас дайын болған соң бізді оят. Мені күттіріп қойдың ғой. Жарайды, ендігәрі қайталанбайды. Ерке қайда? Оны ояттым ба? Енді ол әкесіне шағым айтып жүреді сенің үстіңнен. Жоқ, оны оятқан жоқпын. Шүкір, құдай сақтап қалды. Бар, бол тез. Иә, барамын ғой. Қайырлы таң, мама! Қайырлы таң, қызым! Барсайшы енді тез. Жарайды, ас болсын! Рахмет. Сен айтпай ақ қойшы ас болсын деп. Мама, бүгін курс болатын еді, соның осы айдың ақшасын төлемепсіздер ғой, соны төлеу керек еді енді. Жарайды, қазір беремін. Аха. Мама, және де не туралы айтып жатсыңыздар? Мен естіп қалдым да, Ерке ана мынау дедіңіз ғой. Ой, мына қызметші ғой, таңғы ас дайын емес, мені ерте оятып алған. Жүдә, сені оятпағанына шүкір болыпты. Иә, енді сіз мен туралы айтқан шығарсыз, мен әкеме шағым қылатын шығармын енді. Иә, соны айттым ғой. Жеп ал, қызым, ас болсын, қарның тоқ болсын. Жарайды. Фу, ойбай, осының тамағы ұнамайды ше. Ладно, арбуз жейінші. Кеттім мен, таңғы ас ішіп болдым. Мен кеттім, курсқа кете беремін. Ақшаны маған әкеп бере салыңыз. Жарайды, қызым, кеттім. Ой, осы қызға да ешнәрсе ұнамайды ғой. Өзім іше берейінші. Ас болсын! Болдым. Бүгін мен құрбыммен кездесемін деймін. Ладно, сондай шығар. Кеттім. Уф, бір тез дайындалып болдым ғой, шаршап кеттім ше. Қай киімді киемін? Жаман екен ше, киімім көп болса, бірақ менікі орташа ғой. Өзіме киім алуым керек еді. Мә, әкем қашан телефон алып береді екен? Бүгін әкелетін шығар енді, сондай шығар. Так, телефонымды салып ала салайын сумкама және де болды, кеттім. Жаным, сол менімен бірге барғың келіп жатыр ма? Мен сені қалай апарамын вообще? Ит әкелуге болмайды ғой. Жаным, кешке келемін, жарай ма? Бара ғой, үйге кір. Ой, жаным, сол өзі сүйкімді ғой. Қызым, әлі кетпепсің ғой, міне ақшаң. Рахмет, мама. Абайлап жүр, сені жүргізуші апарып тастайды. Жарайды, мама, мен кеш келуім мүмкінмін, өйткені мен құрбыммен кездесемін ғой. Жарайды онда, ақ жол, бара ғой. Аха. Мына қыздың бөлмесін көрейінші, тағы да шашып кеткен шығар, әдетін білеміз ғой, бір жаққа шықса ол шашып кете береді. Ужас, мына шашып кеткенін қара. Өлә, киімдерін бәрін лақтырып тастапты ғой, ужас. Мынаны қара, ақшасын шашып тастапты уже. Өлә, бұл ақшасын алып қояйын қой құрсын. Мен неге жынданып жатырмын? Оны қызметші жинайды ғой. Қызметші, қызметші, қызметші. Иә, ханым, не болып қалды? Сен не, бір рет айқайлаған соң неге келмейсің? Кешіріңізші, мен музыка тыңдап жатқанмын ғой. Не, бұл саған дискотека емес. Сен бұл үйде қызметші болып жұмыс істеп жүрсің, ұқтың ба? Рахаттанып жүрген жоқсың, музыкаға билеп. Кешіріңізші, енді қайталанбайды. Не қайталанбайды, қайталанбайды? Адам шаршатып жібердің ғой, қайталанбайды, қайталанбайды деп. Мына жерді тез-тез жина. Ас бөлмені жинап қойдың ба? Иә, жинап қойдым. Енді мына жерді жина, ұқтың ба? Түріңді сүмірейтпей. Бол, тез жина. Мен кеттім. Эх, өмірім қандай болып кетті. Осы байларды түсінбеймін. Ақшалары көп болып кетсе, өзінше болып кетеді ше.